Когда меня спрашивают о национальности, я говорю: отец русский, мама кореянка, а мен казакпын. Геннадий Головкин 1982 жылы Қарағанды қаласында дүние келген. Ол өзінің спорттық жолын 11 жасында әуесқой бокстан бастайды. Бокстың ұлттық құрама сапында жүріп, Қазақстанның 7 дүркін чемпион атанады. Ал 2000 жылы жастар арасында өткен әлем чемпионатында топ жарады. Араға 2 жыл салып, Азия ойындарында қарсылас шақ келтірмей бас жүлдені қанжығасына байлайды. 2003 жылы Бангкокта өткен жарыста әлем чемпион атанып, олимпиада ойындарына жолдама алады. Ал 2004 жылы Афина қаласында өткен олимпиада ойындарында 75 келі салмақ дәрежесінде күміс жүлдегер атанады. Бұл Афинадағы финалдық кездесу. Геннадий Ресейдің білікті былғары қолғап шебері Айдарбек Айдарбековке есе жібереді. Осыдан кейін 2006 жылы ол әуесқой бокспен қош айтысып, кәсіпқой боксқа ауысады. Ең алғаш 72 келі салмақта сынға түседі. Алғашқы 8 кездесуін уақытынан бұрын аяқтап, бірден әлем назарын өзіне аудартады. Кәсіпқой бокста бағы жанған Головкиннің жанкүйерлері де көбейді. Оның шаршы алаңындағы түрлі айла тәсілдерін бұл күні жас боксшылар өз тәжірибелерінде қолданып жүр. Геннадий Головкин ағамыз өте мықты боксшы. Мен ол кісіні 10 жасымнан бастап боксқа келгеннен бері қараймын. Және де оның стилі өте қатты ұнайды. Оның стилі панчер стилі ғой. Панчер стилі өзіміздің мысалы. Оның бойын қарап, және де жарыстарда сол стилмен қолданғымыз келеді. Айта кету керек, Геннадий Головкин кәсіпқой бокста 42 кездесу өткізіп, 40-ында жеңіске жеткен. Бір жекпе-жегі тең, енді бірі жеңіліспен аяқталған. Жерлесімізге алдағы кездесулерінде сәттілік тілейміз. Абзал Азаматұлы, Бауыржан Смағұлов, Абай Төлеген, Көкші ақпарат.